Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Алмас. Достар, бүгін біздерде өте керемет жаңа видеоролик. Иә, достар, осы видеоның атауынан көргендей, бүгін біздерге, сіздерге, яғни керемет жаңалығым бар, достар. Бүгін біздің гильдияға набор, достар. Сіздер ойлап қараңыздаршы, біздің гильдия. Так, достар, звугын азайтып тастайын. Так, достар, біздің енді керемет гильдиямызға кіру үшін сіздерге набор ұйымдастырып жатырмын. Иә, достар, бізге де өте керемет игроктар керек, яғни өте керемет игроктар да бар біздің гильдияда. Достар, енді видео басталмай жатып, арнаға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Иә, достар, ал ендеше біз видеомызға қарай кеттік. Так, в общем, достар, енді біздер, енді сіздер көріп тұрғандай, міне, достар, МГ Легенда деген аккаунтты әлі ешкім алған жоқ. Міне, осындай керемет заттар бар екен, достар, алыңыздар. Өте тамаша аккаунт, әлі ешкім жазған жоқ, достар. Әрине, маған ЛС-ға жазыңыздар, ВК описаниеде. Міне, енді, достар, МГ Легенда, достар, МГ дегенді көріп отырсыздар. Бұл МГ деген, кейбір адамдар сұрап қалады енді, МГ деген не белгі дейді. Мангистау деген біздерде сондай бір белгі болып тұр. М деген, короче, Мангистау, Г деген Мангистау, короче, солай. В общем, достар, Мангистау деген мағынаны береді МГ деген. Достар, біздер әрине, достар, енді өздеріңіз көріп отқандай, міне, онлайн офицер, офицер менмін, ал лидер, міне, достар, бұл менің екінші, ең бірінші аккаунтым. Бұл аккаунт взломға кетті енді. В общем, достар, енді мына никке мән бермей ақ қойыңыздар. Мен басқа гильдиядан келген болатынмын, яғни бір ютуберлер мені шақырды гильдиясына, и потом нигімді өзгертіп кіріп, потом келесі күні шығып кетіп едім. В общем, солай болды, достар. Міне, енді МГ, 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 в общем, солай. Енді, достар, мыналарды кейін изгнать етуіміз керекпіз, достар, изгнать етемін, достар. Міне, МГ, достар, біздерге енді устарыңыз, устарыңыз. Мынау менің қазір енді ойнап келе жатқан аккаунтым, мән бермеңіздер енді. В общем, достар, алдағы уақыттарда енді осы 1,50-ден ашу, асу керек, достар. 1,50-ден отряд, дуо, дуо, сосын соло болып, үшеуі де, короче, заттан асу керек. В общем, солоны санамай ақ қояйық, дуо мен отряд 1,50-ден асу керек, достар. Енді біздер енді осы әр апта сайын енді комната алуымыз тиіспіз. Сол күні, короче, тек бесінші күн активный болып ойнаңыздар. В общем, күніне 1-2 сағат ойнауларыңыз керексіздер, достар. Және де, достар, осындай комната кезінде, енді комната кезінде, короче, өзіміздің ВК группамыз бар осы Мангистау деген, и потом соған өздерім кіргізетін боламын, кіретін адамдар болса. Яғни, достар, ол жақтан, міне, комната аламыз міндетті түрде. Келесі енді осы видео, осы видеодан кейін көп адамдар кіреді деген ойдамын гильдияға, менің подписчиктерім. Және де, достар, бір апта уақыт беріледі, дәл осындай МГ дегенді өзгертулеріңіз керексіздер. Ал бұл бұл, короче, МГ деген сізге керек болса, маған ВК да жазамыз. В общем, мен, короче, ВК группаға, өзіміздің беседамызға жіберетін боламын. Міне, достар, осындай МГ дегенді беремін, ары қарай өздерің. Міне, сосын, міне, мынаны беремін, қасында бір смайлик, соны жіберемін, и потом болды, достар, қалғанын өздеріңіз өзгерте жатарсыздар. Достар, енді біздерде осындай керемет игроктар бар, достар. Алмаз, в общем, енді алмаз, алмаз 2-ден асу керек, алмаз 2-ден, алмаз 2-ден осы 1,50 болу керек әр отряд зат. Міне, біздің офицерлер, ол МГ Легенда, міне, осы мен ұстап отқан, ал екіншісі МГ Мака. Бұл да мен кіре аламын бұл аккаунтқа, енді қабылдай аламын барлықтарыңды мүмкіндігі келгенше. Және де бізде үшінші офицер жоқ сияқты. Енді мүмкіндігі барынша мен мына аккаунтымды взломать етіп алды, достар. Енді осы аккаунтты көреміз, енді 9 апрель ашылады дейді, енді көреміз, барлығын көретін боламыз. Иә, достар, бүгінгі біздің наборымыз дәл осындай, достар. Гильдияға бірінші 1,50 уыз және де күніне 1-2 сағат ойнау, достар, ол міндетті түрде. Және де офицерлермен, яғни офицерлердің және менің айтқанымды тыңдауларыңыз қажет. Және де, достар, менімен бірге болсаңыздар, біздің гильдияда болсаңыздар, менімен әрқашанда видеоға түсесіздер, достар. Және де көптеген турнирлар, КВ-ларға қатыса аласыздар. Сіздердің қалай ойнағандарыңды көретін боламын мен КВ-ларда. Енді көп КВ-ға шығамыз, достар. Сол себептен бізге, міне, достар, біздің основной Лака, Мака, Дико, Легенда болып көбіміз ойнаймыз, достар. Енді кірем деген адамдар болса, давайте, ВК описаниеда болады, міндетті түрде жазыңыздар. Міне, осындай керемет гильдия, төртінші уровень, достар, 100 000 очко. Ема, осы балдар болып жинадық барлығын, енді сіздер ойламаңыздар. Осы балдар болып жинап келе жатыр. Енді мына балдарды ертең изгнать етеміз, достар. Енді бір апта уақыт берілді оларға негін өзгертуге. Енді, достар, және де апта сайын, апта сайын дегенде, достар, турнир ваучерге, ваучер апта сайын ойнатамын, достар, апта сайын. Енді алдағы уақытта көретін боламыз. А көп адамдар болса, апта сайын ойнатамын, достар. Ал қазір ойнатып жүрген жоқпын ондай қылып, өйткені бізде гильдияда адам аз, сол себепті. Комната аламыз, достар, комната ойнаймыз әрқашан, стримдарда ойнаймыз, видеоларға түсесіздер, достар. Осындай кереметтей гильдия, в общем, достар. Маған жазыңыздар, мен сіздерді қабылдайтын боламын, иә, достар. Міне, осымен біздің кереметтей видеомыз аяқталды деген ойдамын, достар. Сіздерге осы видеоролик ұнады деген ойдамын, және де міндетті түрде кіріңіздер, бұл сіздерге мүмкіндік, достар. Енді набор бүгін сәуірдің 2-сі, набор сәуірдің 10-ына дейін жалғасады, достар. Сәуірдің 10-ына дейін ешкім кіре алмайды, достар. Сол себептен үлгеріп қалыңыздар, достар. Заявка, яғни ID-ді айтып кететін болсам, біздің ID, міне, достар, гильдияның ID 68 60 80 36 деген. Міне, осы жақтан стопқа қойып көре аласыздар, достар. Осындай керемет 2019 жылы ашылған, короче, 06 28-інде ашылған, достар. Мә, 100 мың бір жыл уақыттың ішінде, в общем, бір 5-6 айдың ішінде осындай көрсеткіш, базар жоқ, достар. Сіздер кіре аласыздар, өте тамаша гильдия, достар. Енді, достар, біздің осындай керемет видеомыз аяқталды деген ойдамын. Сіздерге осы видеоролик ұнады ма? Міндетті түрде арнаға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар, иә, достар. Өте тамаша болушы еді. Сіздерге 820 подписчикке от души рахмет барлықтарыңа, достар. Және де стримде мен көп байқаймын, өте тамаша актив, керемет стримде отыратын балдарға алғысым шексіз деп те айтсам болады, достар. Осымен, достар, сіздермен бірге болған мен, әдеттегі Казмастер. Осымен біздің видеомыз аяғына жетті. Ал ендеше, давайте, достар.